Қымбатты телекөрермендер, баршаңызға қайырлы таң. Таңғы шоу тікелей эфирде. Бізбен бірге болыңыздар. Тың әрі нақты ақпараттар біздің бағдарламада. Дәл қазір біздің студиямызда қымбатты көрермендер, дәстүрлі әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ерлан Рысқали қонақта. Қайырлы таң, Ерлан. Қайырлы таң. Уағалейкумассалам. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Рахмет. Көңіл күй қалай? Көңіл күй бір қалыпты, жақсы. Өзіңізді Таң Шолпан төрінен көріп отырғанымызға қуаныштымыз. Және сізді бүгін Таң Шолпанға шақырудағы негізгі себептеріміздің бірі, енді қазіргі уақытта елімізде төтенше жағдай енгізілді. Өнер адамы ретінде өнер адамдарының қазіргі уақыттағы іс-әрекеті қалай болуы керек, және халыққа қандай нендей дүние айтылу керек деген ниетпен де бір жағына шақырып отырмыз. Осыдан бастайықшы әңгімемізді. Қазіргі уақытта енді сіздер тойда, концертте, түрлі іс-шараларда көптеп жүресіздер ғой. Халықтың нағыз жиналған ортасында, тойда, ортада деген сияқты. Мен бұл әрине мынау жалпы шаршы топтың алдында өнер көрсеткен өнерпаздар үшін де қиын. Жаңағы шабыттанасың, енді бүкіл энергияңды өзің бойыңда ұстап тұра алмайсың ғой. Оны бізді енді Құдай солай жаратқан соң шаршы топтың алдына шығып энергияңды бөліскің келеді. Бірақ енді өкінішке қарай мына жағдай әзірге сабырлы қалыппен баппенен, байыппенен, дұрыс түсінікпенен қарауды талап етеді. Енді бізге қазір не істеу керек? Барлық өнер адамдарын мен айтар едім, әрқайсысы өзінің әлеуметтік желідегі парақшасына халыққа кәдімгідей үндеу жолдап, өздері де тойға бармасын. Кісі көп шоғырланатын жерге жоламасын. Мейлінше жаңағы біздің бүгінгі таңдағы білікті мамандардың айтып жатқан сақтық шараларына мұқият болу керек. Енді өзі түрлі-түрлі сараптамалық ағылшын тілінде болсын, орыс тілінде болсын, қазақ тіліндегі жазылғандар бар, небір мақалалар бар, жазылып жатқан бағдарламалар таралып жатыр. Солардың барлығынан қарап отырсақ, мысалы, енді бұл Қытайда басталды, бірақ Қытай дер кезінде сақтық шараларын қолданып, қазір міне Қытайда бұл кішкене тоқтап келе жатыр, бәсеңдеп қалды. Ал оны ескермеген жаңағы итальяндықтар, еуропалықтар мысалы, қазір не болып жатыр ол жақта? Ол жақта өршіп кетіп бара жатыр. Керісінше қазір Италия бірінші алдыңғы орынға шығып кетті. Былай қарап отырсаң. Бұл ненің кесірі? Бұл сол мемлекеттің үкіметінің де, сол мемлекеттің азаматтарының да салғырт қарауы, бейжай қарауы. Сондықтан біз бұған бейжай қарамауымыз керек. Біздің үкімет, рахмет, қолынан келгенше барлық сақтық шараларын жасап жатыр. Қалғаны өзіміздің қолымызда. Енді бізге ескертілді ғой. Бізге ескертілді, ешқайда бармаңыздар. Бір осы міне 14 күнде шыдаңыздар деп алдында солай болды. Енді қазір міне президентіміз кеше ғана төтенше жағдай жариялап тастады. Бір енді ол сәуірдің әрі кетсе бір 17-16-сына дейін шығар енді. Бір айдың көлемі. Бір айдың көлемі. Сондықтан енді бұл жерде бізге не керек? Біз үйде отыруымыз керек. Бір керемет бір сондай мұқтаждық болмаса, далаға шықпаған абзал. Үйде отырып тыныш қана бұның жаман жағын көре бермей, жақсы жағын да қарауымыз керек деп ойлаймын. Мысалы үйде отырған несі пайдалы? Біз күнде-күнде пайдасын айтайықшы, көп па пайдасы? Иә, пайда тұстары көп. Мысалы біз күнде-күнде жұмыс істеп жүріп, ақша табу керек, анда концерт, мында неме деп жүріп, қазір иә бала шағаға қараудан қалдық, көңіл бөлуден. Бір дастарханның басында отырып шүйіркелесіп ас ішуден қалдық. Иә, баламыздың сабағына көңіл бөле алмаймыз қазір. Көңіл бөлем ағамыздың соншалықты біз қазір ана кісілерді қосымша ақшаға жалдап баланы сабағын оқытып жатырмыз. Енді бұл қарап тұрсаң енді бір жағынан қызық нәрсе де, енді ыңғайсыз нәрсе. Сондықтан енді бұның пайдалы жағы осы мына отбасылық қарым қатынасты нығайтады деп ойлаймын. Одан кейін қазір енді кішкене ағайын туыстарыменен хабарласпай кеткен адамдар да бар. Бұлар да хабарласып қал сұрауға мүмкіндік пайда болады. О, амансыңдар ма, не істеп жатсыңдар? Әйтеуір сылтау ғой енді. Елдің жаңағы білікті мамандары айтып жатыр, ешқайда бармаңдар, тыныш отырыңдар, соны орындап жатырсыңдар ма десем, әңгіме ғой былай айтқанда. Әңгіме пайда болды енді. Соны енді дұрыс пайдаланып, үрейленбей, көңіл көтеріңкі көңіл күйде үнемі жақсылықты ойлап, үмітсіз шайтан дейді ғой, үмітімізді үзбеуіміз керек те.
тек сақтық шараларын өте мұқият, ұздағаттылық. Менімше барлығымызды бірде тәубеге түсірген сияқты. Бір жағынан, өйткені Алматыда талай әншілер концерттерін халықсыз тек қана телеарнаға камераға түсіріп өткізіп жатыр. Бұл өте үлкен, кәдімгідей енді әншілерге халықсыз концерт беру деген бұл қиын дүние ғой. Сол үшін меніңше енді тек қана әншілер ғана емес, кез келген қоғамда жүрген әрбір азамат, жалпы қоғамның әрбір азаматтың қадірін түсінетін сияқты. Өйткені біз кеңдікте жүрдік, барлығымыз қалаған жерге жүрдік, той, іс-шара, анда, мұнда, шетелге шықтық. Енді сәл кішкене тәубеге келіп, өзімізді тәрбиелеп, іштей осы уақытта бір тыныштыққа кенелу керек сияқтымыз. Иә, Жансержан, өзің айтып өттің ғой. Мысалы, қызылғанды итальяндықтардың өзі тәртіпке бағынбай, жаңағы сақтық шараларын дұрыс сақтамағанның кесірінен алдыңғы қатарға шығып кетті, иә. Мысалы, қазір олар сонда да қызылқандылығы соншалық балконға шығып ән айтып жатыр ғой, қайда шығарарын білмей жатыр ғой, мысалы, арқалары қозып деген сияқты. Үзіндісін көрейікші. Бізде енді үйімізде отырып алған айтуға болатын сияқты. Ал көрейік. Мінекей. Не деген мынау? Қолдарына түскен ыдыс аяқтың бәрін пайдаланып тарсылдатып жатыр. Бұл ретте бізде домбырамыз бар. Сырнайымыз бар. Жылынаға, енді біз халықты балконға шығармайық қояйық. Мүмкіндік болса Таңшолпан тікелей эфирде жүріп жатыр. Таңшолпанда өзіңіз келіп отқаннан кейін сіздің әдемі әніңізді тыңдап, әудио жіберсеңіз. Иә, жақсы бір көңіл күйге бөленіп отырсыншы. Енді таң ертең осы ертеменен ән айтқан кішкене қиындау, шынын айтқан кезде енді ол дауысын барлығы ұйықтап жатады. Сондықтан енді туысқандық көзқараспен қараңыздар. Жалпы енді мына коронавирусқа байланысты тағы бір нәрсені айта кетейікші. Мына мемлекет басшысы, жалпы біздің мемлекеттің басындағы дәрігерлер, білікті мамандар өз тарапынан тиісті дүниелерді жасап жатыр, жасап келеді жатыр, жасады да. Енді қазір жауапкершілік біздің де мойнымызда бар. Ол мен айтар едім, тойдың мәселесі. Мемлекет енді жаңағы кинотеатрларды тоқтатты, жаңағы үлкен сауда орталықтарына баруды тоқтатты, оның барлығына тыйым салды. Ал енді үйге жиналып алып, 20-30 адаммен тіпті аз дей, оны 50 шақты адам сыйып кететін үйлер бар ғой дәуде мысалы. Сол үйге мысалы ағайын туыстарын жинап алып, той жасап жүретін бір, ол оған мемлекет араласа алмайды, ол жеке адамның. Сондықтан сақтық шаралар үшін әзірге ондай дүниені қоя тұруымыз керек деп ойлаймын. Үйге енді әрі кетсе бір 5-6 адам шақыру керек шығар, енді тіпті келтірмей тастама, енді өзі қонақпен де құт келеді ғой, оны да ұмытпау керек те. Бірақ жаңағы сақтық шараларын оны ескеру керек деп ойлаймын. Наурыз мерекесі келе жатыр ғой. Иә, оның үстіне жаңа күні кеше ғана елімізде амал мерекесі басталды деген сияқты. Мынау Фейсбук, Инстаграм дейміз, әлеуметтік желі деген қазір осы сол арқылы да бірімізді құттықтап, сол арқылы да әнімізді де жолдауымызға болады. Сондықтан енді әзірге сәл сабырлық танытып, түсіністік көзқараспен қарайық. Абайдың биыл енді Абай атамыздың жылы ғой. Абай атамыздың бойы болған деген бір әнін айтып берейін. Бойы болған сөзі жылман, кімді көрсем мен сонан, бетті бастым қатты састым, тұрағаштым жалма жан. Өз ойында, тұл бойында, бір мені жоқ пендесі, үйде мұрзаң түзді сырдан, сөзі қылжан еркесі. Қүші
бас құрасып, мал сұрасып, бермегенмен кетсір. Адам маулап, сыпыра саулап, байды жаулап жетсір. Су жығарма, сөз ұғарма, сыпыра жылмаң жил буаз. Айтты көндім, алды бердім, енді көнедім өзім аз. Енді көнедім өзім аз. Мінекей бала шағаны бір дастарханның басына жинап, домбырамен ән айтып, Абайдың өлеңдерін, Абайдың қара сөздерін оқып, Абай әндерін шырқап, шүркелесетін сәт келген сияқты, бір ай бойы үйден шықпай, тәртіпке бағынып, адам өзін өзі жетілдірумен жұмыс істеуге бұл таптырмайтын мүмкіндік, былай қарап тұрсаңыз. Бірақ енді осындай төтенше жағдайдың әсерінен болмай қойсыншы, өмір бойы жалғасып келе жатқан тәрбиені әрі қарай да осы кезде сол бәсеңдеп бара жатыр еді негізі. Ақсап бара жатқан тұстарын толықтырып алуымыз керек. Сондықтан көбірек кітап оқып, енді тойға бармау деген ол мәселе ана тойдың иесін сыйламағандығы емес. Ең бірінші кезекте бұл елдің қауіпсіздігі үшін, елдің амандығы үшін жасалынып отырған дүние деп ойлаймын мен, өз басым солай түсінемін. Ол өзіңіз қарап отырсаңыз, енді бір адам оның ішінде болуы мүмкін. Шеттен келген ел, адаммен қарым-қатынаста болған, соның бойында бар дүние анықталмай тұрып, жайылып та кетуі мүмкін. Біз осындай жаңағы сақтық шаралары арқылы оны ауыздықтай аламыз, азайта аламыз қарқынын, бәсеңдете аламыз. Осыған жеңіл қарамай, кәдімгі шынайы көзқараспен сабырлы түрде және өте мұқият қарауымыз керек деп ойлаймын да. Енді уақыт жоқ деп жатырмыз ғой, гастролдетіп, анда шаруалар, мында шаруалар. Енді бір айда өзіңіз немен айналысасыз, шығармашылық қалай толықтырасыз, жоспарларыңыз қандай жеке шығармашылықта? Жеке шығармашылықта енді бұрындары бір өзім көп жоспарға енгізілген дүниелер бар да, бірақ тиіп қашып, бір жерін түртіп қойып жүріп, сосын деп жүріп жүрген нәрселердің барлығы құлай қаласа осы жолы енді бас аяғын бүтіндеп аламыз ба деп отырмыз. Енді жалпы жаңағы мен тағы бір нәрсені айтқым келеді да, елдегі азаматтарға, кәсіптің иесін, кәсіпкерлерге, тіпті кинотеатрдың иелері болсын, жаңағы сауда орталықтарының иелері болсын, елге саудагерлер болсын, барлығы осы жағдайды пайдаланып ақша тауып қалудың амалын емес, керісінше халыққа көмектесетін тиімді жеңіл болатын жағдайларды жасауымыз керек деп ойлаймын да. Сауапты істер, адамгершілік ардан аттамауымыз керек деп ойлаймын. Өйткені енді мына біздің шетелге көз салсақ, мысалы шетелдің мықты-мықты әлемге белгілі тұлғалары, мысалы Криштиану Роналду өзінің еңбегімен тапқан қонақ үйлерінің барлығын ауруханаға айналдырды. Жаңағы емделуге мүмкіндік жасап жатыр, оқшаландыру орталығына айналдырып жүреді. Бізде өкінішке қарай масканың өзін, бетперденің өзін бәленбай есе сатып жіберіп отырған оңбағандар бар да. Осындайларды енді мемлекет бұған да тиісті шараларын қолданады ғой. Бірақ дегенмен де біз Қазақстанның азаматы ретінде, арлы адамы ретінде бізде бұған қарсы тұруымыз керек. Алмай ақ қояйық, соның саудасын тұтынбай ақ қояйық. Осы ашкөздігімен сол қалсын солай. Өзі жұрттан пайда табам деді ме, жұрт оны өзін оқшауландырып тастау керек. Ортадан бөліп тастау керек, аластап жіберу керек. Сондықтан енді мейлінше ондай адамдарға мен айтарым, сабырлық танытып, керісінше жұртқа жақсылық жасауға ұмтылу керек деп ойлаймын. Жақсылық жасаған ол оның ешқандай кесірі тимейді ғой. Дәл қазір оның қызығын көрмесең де бала шағаңа жетер, келешекте өзіңнің алдыңнан шығар, оған еш қам жемеу керек те, мен істеген жақсылығым маған қайтпады деп
оны қайтарымын күтіп те жасауға болмайды. Ол да болмайды. Сондықтан енді мейлінше шынайы арға ардан аттамай бір махаббатпенен жақсылық жасау керек. Дұрыс. Жақсылық қылсаң да, жамандық қылсаң да өзіңе дейсіз ғой. Міне осы қағиданы ұстану керек қымбатты телекөрермендер. Осы сәтте арандатушылыққа мән бермей оған бармай, мүмкіндігінше сабырлық танытып, мүмкіндігінше осы уақытты өзімізге тиімді, әдемі көңілді өткізуге тырысайық қымбатты телекөрермендер. Енді ереке таңғы уақытыңызды бөліп бізге келіп, әдемі әңгіме өрбіткеніңізге, әдемі ән тартып өткеніңізге ерекше алғыс білдіреміз. Сіздерге де рахмет. Осы уақытта енді Алла нәсіп болса бір айдан кейін өзіңізді қайта студияға шақырайық. Шығармашылығыңыздағы түртіп жүрген, кейінге қалдырып жүрген шаруалардың бәрін тиянақтап, бір келіп сүйінші жаңалығыңызбен бөлісіп кетіңіз Алла нәсіп болса. Иә, кеше ғана бір әлеуметтік желіде бір танысымның жазбасын көріп қалдым. Бүгін бірінші күні фильм қарадым, екінші күні анаспен айналысамын, үшінші күні не істеймін деген сияқты. Әрине ол әр күні айналысатын іс табылады. Ең бастысы қазіргі уақытта тәртіпке бағынып, барлық дәрігерлер ұсынған шаралардың бәрін бұлжытпай орындап, осы сынақтан да аман есен өтуді нәсіп еткей. Ниет түзу көңіл ақ болса, екі қолға бір күрек табылады ғой. Жұмыс табылады. Сондықтан енді ең бастысы сабырлы болып, сақтық шараларына мұқият болып, үрейге берілмей, осы жұмылған жұдырықтай бірге болып, осы сындарлы сәттен аман өтуіміз керек, аман өтеміз де алға қаласа. Әумин. Қымбатты телекөрермендер, сабыр түбі сары алтын дейді. Өте сабырлы дәстүрлі әнші, еліміздің еңбек сіңірген қайраткері Ерлан Ырысқали бүгін бізде қонақта. Ал сіздер алыстап кетпеңіздер, біз дәл қазір таңшолпанды әрі қарай шағын жарнама, жарнамадан кейін өздеріңізбен тікелей эфирде қайта қауышамыз. Алыстап кетпеңіздер.